соңғы үш сүйірімді де алып кеттім. Бірінші 42 күні түні екісіне қарағанда. Сол басқа енді сиыр тағамады. Рожки да ножки – все, что осталось от трех коров Ерлана Абдреева. Он рассказывает, коров, которые паслись у дома, увели вечером 1 сентября. Стемнело, и он не пошел на поиски. На утро в километре от жилища наткнулся на шкуры и головы. Сол манау жылына өстіп 4-5 пара қара жоғалтам. Былтыр ғана жоғалмады. Былтыр оның өзінде де 7 қойымды алып кетті. Биыл мені осыдан 2 ай бұрын 3 танамды алды. Бірінші мына 42-те 3 сиырымды сойып әкетті әлі. Ерлан Абдреев живет на зимовке у села Актерек в Алматинской области вот уже 30 лет. Пасет свой скот и скот сельчан. Өзім жалғыз ілікті болға сейін соны білем ауырлар. Жылда кеп осылай алып кетеді. Қойым болсын, сиырым болсын, жылғым болсын. Сиыр бітті енді. Енді өзім азынаулақ қойым қалды. Сонымен күн көрем енді басқа. Не істейміз? По словам разменявшего 9 десяток жителя, в последнее время кражи скота в этой местности участились. Весной обычно уводят овец, осенью – коров, воруют под покровом ночи. На утро хозяева находят в степи шкуры и копыта. Вот соңғы 5-6 жылда күшейді, қағынып барады. Былтырғыдан бил қағынып кетті. Әне күн анаяқтан екісі сойып әкетіп жаңа, есі отыр, мынау жақтан. Екісі. Міне елде 5-6 жылқын, 7 жылқын айдек кетті. Сауып отырған биесін. Міне, сауып кешен қоя берген еркін жоқ. Қайт күн көрді халық. Инспектора полиции Эльдара Жукибаева застать на рабочем месте не удалось. По телефону он сообщил, что в этом году завели 3 дела по фактам кражи скота. По словам полицейского, коров Ерлана Абдреева зарезали у трассы. Инспектор говорит, что владельцы сами выпускают животных и оставляют без присмотра. А тех, кто режет близ трассы, чужой скот не найдешь. Аким района подтверждает, что кражи в этой местности участились. Жылдың басында осында орлық теркелмегенде жақсы біз қуанғанбыз. Енді жан жақты болды деп естейміз. Енді мынандай жағдай болғаннан кейін біз кәдімгідей кішкене не қылып қалдық енді шығып қалдық. Репортеры Азатыка проехали в районное отделение полиции, чтобы узнать, почему преступления остаются нераскрытыми. Там сказали, что не могут предоставить информацию без разрешения пресс-службы областного департамента.